Мен Рауан Есенгелдіұлы, Алмалы ауданы номер 39 лицейдің биология пәнінің мұғалімі. Яғни менің ұстаздық ғұмырымда әрбір балаға шамшырақ ретінде қараймын. Өйткені әрбір баланың шамшырағын жағу мені толғандыратын ең басты қағидалардың бірі. Бос уақытымда Абай Құнанбайұлының, сондай-ақ ақиық ақын Мұқағали Мақатаевтың өлеңдерін жатқа айтып, ай балам, болмады ғой, болмады ғой, қасиет кетті, көлден сорлады ғой, тәуіптің айтқанының бәрі өтірік, мін атқа, қайт ауылға, ол жаны ғой. Сонымен қоса Қазақфильм киностудиясында түрік, үнді, ағылшын кинофильмдерін қазақ тілінде дубляж жасаймын. Сондай-ақ жақында Ұлжан Қолдауқызының жапондық кинофильмде негізгі басты рөлдердің бірін сомдадым. Әрбір шәкірттің бақ жұлдызын жағатын ұстаздар қауымының мәртебесі биік болсын дегім келеді.